Бүгін құрдастардың кезек күту кеші болды. Меркенің тауына барамыз деп шештік. Үйден улап-шулап, бала-шағаның барлығын алып алып, 3 машина болып шықтық қой. Қараңыздаршы, қандай керемет таулары жақын, жап-жасыл, таза ауа, сонымен қатар демалыс орындары, мына жерде тапчан, кигіз үйлер бар. Біз тапчанын алдық. Сосын бір мал сойып алып келді. Енді кезек күтетін отбасы дайындады ғой, бірақ малға енді кішкене болсын ақшалай көмегімізді бердік. Сөйтіп сырбаз, шашлик барлығын жасап, күштілеп тұрып кешке дейін демалайық деді. Мінекей мына жерде колонкасы бар, биді бастап жатыр ғой құрдастар. Ал мында бөлек өзінің жаңа қазан ошақ тұратын жер бар екен. Сол жақта жігіттеріміз малды бөлшектеп, оны деген жіліктеп, күшлеп қуырдақты бастайын деп жатыр. Ал біз құрдас келіншектермен мына жақта столды дайындайын деп жатырмыз. Салаттарды, фрукты, жаңағыдай печеньеларды қойып, күшлеп тұрып, арасында өстіп мен түсіріп жүрмін. Енді естелік ретінде барлығы видеоларды. Мына жерде шашлик жасап жатыр менің жігітім. Сонымен мынандай іш майды, құйрық май барлығын қосып, қуырдақты бастап жатыр. Біз жақта енді жігіттер бүгін енді бізге демалыңдар деп өздері барлығын істеп жатыр. Шашликті да, сырбазды да, жаңағыдай самаурынды да барлығын қайнатып, неке күшті таза ауада керемет демалыс болды негізіше. Өстіп арасында демалып тұрғанға жетпеді екен құрдастармен. Біз енді бір ай болды ма осындай кезек күту басталды да, бізде алдын олай кезек күтіп, өстіп қатты өйтіп араласпағанбыз. Осы жолы өстіп араласып, енді класстастармен күйеулеріміз барлығы ұйымдастырып, осы жаққа барамыз деп шешкен ғой. Бізге де ұнады. Мінекей біз столды чеке-чеке қылып дайындап тастадық тез-тез. Мында сырбазға тұз қосамыз деп ұмытып бара жатырмыз. Сонымен аямай тұзды қостым, әуелі ашып кетпесін деп жатырмын ғой. Сонымен шашлик дайын болды, самаурынның күшті шаймен өстіп қарнымызды тойғызып жеп алдық та тыңқитып шықтық. Билеп алайық біраз деп сөйтіп биледік. Мына жерде күннің ыстығы да білінбейді ғой, тауда негізі күшті нағыз тауда шығатын кез мая екенше. Сонымен қой тиктокта хит болып жатқан трендті түсірейік деп таудан қайта шықтық. Улап-шулап, бала-шаға деген жылап, тауға барсаң деген бала-шаға өзіңді шаршатып жібереді екен бар ғой. Сөйтіп түсіріп алдық та одан мына жерде пещера бар екенше, соған үңгірге шығамыз деп биік тауға шықтық. Өмірімде негізі биіктен менің фобиям, биіктен қорқу еді да. Мына жерде қалай шыққанымды білмеймін ғой, қуанып жатырмын бір жағынан, фобиямды жеңдім, мақсатыма жеттім деп. Пещераның іші осындай екен, қыздар, ешқандай бір күшті нәрсе жоқ екен. Мен ойлағам ішінде күшті нәрселер бар ма деп. Сөйтіп шығып суретке түстік, видеоға түстік, одан төмен қарай түстік бала-шағамен. Сөйтіп келіп неке жігіттеріміз тағы да сырбазға кірісті. Бетін осындай капустамен жапты. Менің жігітім күштілеп тұрып шашлик істеп жатыр. Қараңыздар, сырбаз дайын болды. Осындай керемет демалыс болды. Сіздерде осындай кезек күту бар ма? Құрдастарымызға рахмет.